осы жұмада. Қарапайым сөзбен түсіндіріңізші, мысалы, біздің телекөрермендерге инновация дегеніміз не? Қиын, күрделі мәселеміз, бұл күнделікті өмірде қалыптасатын нәрсе деп айтқым келіп отыр. Қазақстан инновациялық дамудың қай деңгейінде? Жету мақсат емес. Біз ең бірінші мына сапалық түрде үлкен тұрғыда қарауымыз керек. Қандай шешімдер қабылдауымыз қажет? Егер инновациямен озып кетпесек, санмен озамайды. Қалай ойлайсыз осы жерде? Қоғамдық кеңес Мұрат Әбеновпен бірге.